Короче, люди, бәріне сәлем. Және де бүгін біз Жасикпен видео түсіреміз. Челлендж. Яғни мен қазір Жасиктің... А, Жасик, амандасып қой. Наконец-то! Наконец-то мені есіңе түсірдің. Иә. Бәріңе сәлем, сендермен мен Жасик. Короче, бүгін бізде Ледидің видеосына түсіп беретін боламын. Мен болмаса жағдай қиын. В общем, короче, люди, біз қазір... Ой, айттым ғой. В общем, Леди екі қабат. Ей, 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 қой, қой, қой. Оны потом айтамыз. Мені Короче, люди, біз қазір Неге мынандай айтып челлендж түсіреміз. Соны айтамын, ертерек айтып қойдық қой. Өтірік айтамыз, құрсын, бәрі ойын, Сол достар, ойын жүректеріне алып көрсетеді. қалмаңдар. Қай қалсын? Ауызға. Аха. Так, жалғастырамыз. Мен қазір Жасиктің рюкзагы боламын. Жасик мені қорғайды, өзі атысады, мен тек қарап жүремін и оған заттар алып беріп жүремін. Да, Жасик? Давай. Давай дейсің, ка, өлтіріп алма мені. Жоқ, давай деймін, мен түспеймін онда. Кет бар. Кеттік па, старт басайық, ал кеттік ал. Е, тоқта, мен Тимур алып алайын. А, ойбай, Тимур деп қойдым, София алып алайын. А, ладно, давай. Или алынған ба менде? Алма. Қалай ойлайсың, Мен алынған ғой саған алынбаған? рюкзак, София, не істейсің мен тұрғанда? Леди бүгін. Сен Иә, навыгың. сен тупой. Я рюкзак, я рюкзак, я рюкзак, я рюкзак, я рюкзак загружен всем чем. Я вам умоляю, конкретно ше, видео түспей қалуы 100%. Прям болғаннан кейін. Ә, жес, видео түспей қалды. Ей, мен памятьті босатып қойдым, бұл жолы өйтіп болмайды. Бүгін нормально. Главное, ана аккаунт взлом жасаған адам кіріп кетпесе екен ойын үстінде. Прикинь, кіріп кетсе. Кіріп кетсе, сен малсың. Ол мал. В общем, бәрекелді, біз самолеттамыз. Қазір біз түсеміз және де челленджді орындаймыз. Бәрекелді, ассалаумағалейкум. Әй, бәрекелді. Осындай күшті нотада видеоны түсіндіре қояйық. Оп, бәрекелді. Ассалаумағалейкум. Давай Ангарға түсеміз, біз кеттік, ангар. түсеміз. Ангар, ангар, көк зона. Жасыл зона, тупой. Да, фиолетовый. Помнишь, это, короче, Free Fire'да андай зат жасыл зона болған? Бұрын білесің ба? Броник кетіретін Я, ше? я, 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 точно. А Тұратын броня едік, сосын шешсе броникті жаның шешіп кететін тастап, ше, шлем шешіп тастап. Емделіп. Иә. Кімнің есінде плюс чатты? Ойлайтын сол кезде ше. Ойламайтынсың, сенің миың жоқ. Ойлану. Жоқ, ойлайтынмын мен сол кезде ше конкретно. Не деп енді, айтшы. Че-то сигім келіп тұр, далаға барып келейін ба деп ойлағанмын сөйтіп. Аха, де, давай, давай. Давай, қоспайсың ғой мына жерде ма? Так, айтып жүрейінші. Сразу Құлдырап видеоны отыр. өшіре саламын. Иә, өшіре салайыншы. В общем, әй, бәрекелді. Осындай күшті нотада жалғастырамыз ғой. Әр өтпейтін приколды. Ей, бәрекелді. Ассалаумағалейкум. Өтпейтін. Е, давай сөйтейік, давай, келесі Давай, приколды давай, өтпей давай. қалма. Ай, бәрекелді, А так менің ассалаумағалейкум. фишкам болады, кете бар. Дерзкий. Е, ай, бәрекелді, сенікі ассалаумағалейкум, менікі. Аха, аха. Маған через стенка алып бер маған. А, мен сен үшін екен ғой, да? Через стенку дейсің ба? Е. Әйтеуір бір стенка таптым саған. Ай, бәрекелді, күшті. Через стенка! Через стенка ататын әбден. Е, пофиг қой, стенка ма, через стенка ма. Ай, Е, бәрекелді. пофиг бірақ тақтай не, леди не. Ой, бәрекелді, ассалаумағалейкум. Е, АК керек па, МК керек па? Болды, таптым мен. Ештеңе керек емес маған. Главное, Қоймашы. сен аман бол. Сенің амандығың керек маған. Мен шыға салайын ба, Ассалаумағалейкум. не істейін? Сөйте саласың ау. Сөйтіп қой. Ой, бәрекелді, ассалаумағалейкум. Комментке бәріміз жазып кетейікші, ай, бәрекелді деп, видео күшті екен деп. Ай, бәрекелді, ассалаумағалейкум деп каждый адам Е, жазса. снаряд 40 бірдеме деген керек па? Скар керек. Тоқташы, астына оқтарын алып жүрші, АВМ-нің оқтарын, автомат патрон тастап, мына АВМ-нің оғын алып жүрші. Маған сосын броня алып бер әке, броня, и сосын рюкзагыңды бер әке. Так, рюкзак. Давай. Леди, сенің зат жылдамдығына ма емес, мен үй жанында тасбақа жылдам ғой, білесің бе? Послушай! Не керек? Броня. 4х бар, кстати. Броня? Броня жоқ Иә, менде. керек Шлем оны, бар, АВМ шлем. керек. Керек етсең, шлем үшін менде де бар. АВМ ұстап жүрейін ба? АВМ өзі автомат аласың ба, білмеймін. Менде өзім. Ой, в общем, АВМ-нің оғын ал, керек маған. Все. АВМ-нің Біз оғын не не істейсің істейміз? Скармен? Көтіме тығам, бля. Көмектесейін ба? Қараса, қолымда не бар екенін. Не ол? АВМ. Через стенку ма? СВД. Екеуін де алып алшы. А, жоқ, өліп қалармын құрсын. Қопыра десейші, екеуін алып алып. Қопыра де. В смысле? Ой, бәрекелді, ассалаумағалейкум. О, XM8. Қырықтан леди ат шыққан жоқ. Мен атыспаймын, білесің ғой. Еба, Не? қолда берке, берке, берке. Баратырмын. Не? Қара, қара. Көрдің ба? Не? Көрдің ба? Нені? Осы жерде Жасик не айтады екен, не айтады екен деп ойлап отырық та, бірақ Қарасай, көтіме. Жіберіп қойған сияқтымын. Памперс. Туалет. Мә, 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 қол, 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 мә, алақан жайдым. Иә, туалет бар ма не мына жақта? Душ бар екен. Ай, бәрекелді, мынаны қара, мынау су болады. Қарамаймын мен. Қарамаймын. Хи-хи-хи. Тыңк, тыңк, тыңк. Ай, бәрекелді. Ассалаумағалейкум. Сен мені қорғау керексің, но дата олай емес қой, брат. Иә, қорғап отырмын, қорғап отырмын. Братан, сен стенкаңды құрттың, мен стенка берейін ба? Жоқ. Иә. Мен сен құлын сияқтымын мына жақта ше. Сол, и так та құлсың ғой. Мына мына стенканы Алланың алдында бәріміз құлмыз, бауырым. Давай, давай, давай. Кидай стенку. А, ой, Маған стенка ма, кидай бәсе, не деймін. Мен Жасик, керек деп ойлап қалдым ба? Ау, жаным. түріне не болған, быт шыт шығып жатыр ғой. Қара, түрі мынандай ғой. Бой. Мынандай алқаш сияқты. Магазин алдында жататын. Білмеймін. Сен мына, мына, мына затты көрсем ба, сенің түрің есіңе түсіп кете бере ма? Ой, бля. Чё там, брат? У меня к тебе есть приложение деген. Е, ладно, фигурамды доска қылып тастадым, енді түрімді де өйтпейтін шығарсың. Ой, бәрекелді, ассалаумағалейкум десей. Теманы ауыстыр. Ей, ей. Ой, бәрекелді, ассалаумағалейкум. Не, теманы ауыстырайық. Инстаграмға жазылыңдар, түрімді көресіңдер. Де. Ой, бәрекелді, ассалаумағалейкум. Блин, қорға мені, қорға. Өлтіреді Құры мені. шеш. Мені қорғайтын адам керек. Қума, сен мені қорғау керексің. Құрыш. Еу, мен сен рюкзагыма, мә, не керек, берем бәрін. Қорғашы только. Стенка тиіп маған. А, мына жағында тағы адам. Келді ғой ана уже. Үйге, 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 үйге кір нафиг. Сенен дым пайда жоқ. Мен сенен де дым пайда жоқ. Конечно, мен сенің рюкзагымын тут. Жасик! Көтер, көтер, сейфтамын, көтер, көтер. Көтер! Ой, Қашайықшы, қашайықшы, көтер, по-братски көтер, видео минус қылмашы. көтер, көтер, по-братски, по-братски Ана жерде көтер. стенка тұр. Уау! Сен зат бер Мен мынаны маған. қалай қалай қойдым? Аптека бер, леди. Аптека бер, Тупой, леди. артында адам тұр, адам тұр, әне. Атқым келіп бара жатыр, блин, ладно, сен атасың. Қорға мені. Аптека берші, мал. Менде аптека жоқ. Е, тауып қайтамын, тауып Алок бар қайтамын. ма хотя бы, алок? Алок бар, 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 Отыршы, бәрекелді. көтіңді қысып, отыршы, кеш. Көтің қысып. Таппайсың сен вообще. Пидор. Давай, емдел, Мына емдел. жақтан келеді О, қазір. кайф, кайф. Сор, сор, сор. О, а, ой. Келді! Ал, ат, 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 ат. Ай, бәрекелді. Өте керемет. Секіріп кетті анау. Аптека беш. Не дейді? Аптека беш. Аптека. Сен нах. Менде ноль аптека, өзінде 18 хп. Сенде көбірек. Жасик, Қорқытпа, бля. Көтін дір етіп отыр мына өзі. стенка алып кетші. Стенка. Көтіме тығам ба стенка? Не істейсің оны? А, давай, көрейік. Нені? Көт. Ана А, ой. отырсын қарашы, еба. Атайын ба? Қайсы, қайсы? Ане, Қайсы? ане, ана ішінде тұр. Ана А, туалетте. давай, давай, басына беремін. Басына беремін. Ой, бля. Енді аяғын шығарып отыр, и кроссовкасын ата салып едім ше. О, о, бля, сокровище, сокровище. Түрін қарашы. Аман, бірдеңе. Аванды өзгертіп тастағансың да осындай сетпен. Көтере, мал! А, ой. Сен даунсың, ә? И, Мен жоқ, даладан енді мен атты. тірі қалу керекпін Басқа ғой. жаққа қашып барады. Ой, бля. Ойладым, үйге кіріп кетті деп. Бүгін детдомға өтіп өтірік жібереді. Қаяқта? Пидорас, ослеп, ослеп, бля, көзім аппақ мен. Аппақ, аппақ көз, көзім аппақ, аппақ көзім, бля, леди. Алып қосамка. Көтер. Алып қосам. Де, 1, де. 2, 3, 4, 5. Осына тезден қарап отыра берші. Жасик, тағы бір жасик жүр, прикинь. Мхм, плагиатым ғой. Подписчик ғой. Әлемде А басқа может, жасик жоқ сен сияқты. плагиат, а мен, может, плагиатпен жүрмін. Кім біледі? А? Сен бірінші әңгіме айтпай тұрып, сен фигураңды ұсташы. Так, достар, біз қазір отырып тұрамыз, көтімізді үлкейтеміз, да? Иә, приседание жасаймыз, сосын біз таскал болмаймыз. Адам, адам. Өзінде прессы бар ұқсап сөйлейді. Ты видел? А, дебила, да, это ты. Я Мені видел, бір адам делал. қарап жатыр, таныды. Уху! Мә, ал. Ана ана жаққа, о, ана жаққа адам өлтірдім ғой, басына хет беріп жібердім, жабыстырып жіберген соң ғой, объеммен. Өтірік Адам пере бересің, емес, иә, біз сені қотан. көріп тұрған жоқпыз. Е, видеода қара бар. Выстрел в голову жасик деп объеммен шығады. Видеода қара, А, күлесің сол кезде. Атыс бар, атыс. Отырамын осы жақта. Әй, бәрекелді. Бес Отырып сағаттар тұрамыз, біреу кезде. қыздар, қыздар, осылай күн сайын 20 рет. 20 рет. Жасиктікінде пресс алғыларың келсе, осылай істейсіңдер, ұлдар, ұлдар, осылай, осылай. Это, қалай айтады? Отжимание, нафиг. Қайсы, қайсы пресс? Қайсы? А, менде ма? Өзің білмейсің дейсің. Жоқ сияқты. Жоқ А, қой, так айтып жатыр май басып екенсің. кеткен Иә, өзі. бар ғой менде. Бар ғой. Менде жетеді, қарасайын. Шығып қоймашы. Жоқ екен. Вот, короче, видео түсіріп болғаннан кейін біз бір бірімізге сетімізді ауыстырып, прессіміз бен фигурамызды көрсетіп тұрған жеріміз. Тарап отыр. Апасы. А, просто саған керек па деген ғой, ал, ладно, Ей, сен ойлайсың. Ей! Не керек саған, айтшы, бәрін беремін, мә, стенка. Маған сен керексің. О! Ой, кірген адам ойлайтын шығар, е, ну на, е, біреу кіріп келсе, е, осылайынан қара, бүйтіп кіріп келеді да, бізді көріп, ну нахрен деп шығып кетті. Сен тудырып отыра берсең, мына жаққа. Стенкаларды атысу үшін қолдана ма десем, бля, мен сені не үшін беріп жатырмын? Вообще, тактика, тактика, тактика. Не переживай, это тактика. Ол малдар бастар жасайды, осы жерден келеді. Ай, бәрекелді. Уф, бля, көтін шошытып жібердің ғой, өзің шайын деп тұрсың. Қазір келемін мен. Күте тұр, иә? Терезеден секіруге бола ма? Көтің қыршы. Саған қағаз әкелейін деп едім. Ай, бәрекелді. Деди, Ау, жаным. Фигураңды дұрысташы, потом әңгіме айтасың. Е, әңгіме айтпай тұршы, адам кіріп жатыр бізге. Натуре? Дауысын естідім. Тұрсыңдаршы. Жоқ, адам жоқ. Бәріміз білеміз сен голубой екеніңді, а то сетіңмен палить етпеші өзіңді. Адам жоқ деймін, қайсы? Білмеймін, дауысын естідім деймін, кет шығар, көрген де жоқпын мен. Мен қарап тұр қазір. Ойбай! Көтер, баба, адам келді, адам келді, адам келді, адам келді. Көтер. Стенка алшы, мә. Ту. Кірші бұл жаққа. Мә. Бес әке стенка. Ту. Прикинь, зона до конца ала қойшы. Прикинь, жаңа ана Бірдеме жақта істеп секіріп өлтіремін тұрамын деген ғой. адам өзі өліп қалды. Е, жаңа істен қарап тұр едім, ана жақта ше, жүгіріп ше. Иә. Сың сыңып қалыпты, мені алып құлаған соң, ой, бля. Может, мен сол затты көрген шығармын. Бәрі көрген шығар сенің позорыңды ондай. Позор емес. Астындағы Жасик бар ғой, өлтіріп жатыр бәрін ше, періп. А сен жүрсің әлі. Айттым ғой, сен плагиат. Шығып кете саламын қазір, маған бәрібір. Өмір заңы қатал. Бля, шошыттың ғой. Ау, рахмет, жаным. Мен де сені жақсы көремін, бірақ көрсететін дым жоқ саған. Гүл де жоқ, я жүрек те жоқ, бомжбын. Кетсем. Атып кетті. Мен де терезеден Алып қарайыншы, шамалы, ё-моё, қал. Әне, әне, адам жүр ғой, неге атпайсың? Тұр ғой, жүр ғой, әне. Әне! А, ой, әне деппін ғой. Мал. Ана атқым келіп бара жатыр, ема, жаман атқым келіп бара жатыр. Почти, почти күтте қалды. Атқым келіп бара жатыр. Менде стенка жоқ. Давай, ананы секірді, құтқара бер. Секірді, құтқара бер, минус ол. Чё? Досы бар екен. Ай, бәрекелді, достар. Өте керемет. Өте, өте керемет. Басынан түсір, нах, басынан түсір. Крест етпей на троне. У меня автомат болу керек, ана вообще ойнап білмейді. Ай, бәрекелді, до конца. Прикинь, летит төрт на. Қайда өлдің сен? Чего? Төрт лайк сенде, леди. Позорим меня по-братски. Хотя бы тигізіп айтшы по-братски. Ту, тимей атса қайтсем енді? Менде дым жоқ, білесің ба еще? Өлесің бе? А, жоқ. Конечно, өлем сен. Менің геройым қайда, батырым қайда менің? Аптека Қалай жоқ өлдің? болса, айырады. Мен Анау саған- бізге білесің ба, граната лақтырды ғой. Иә. Мен сол гранатаны қорғаймын деп, білесің ба, мен өзім жарылдым сол гранатаға, білесің ба? Ана құлағыма Видеодан лапша қойып қара жіберген бар. ғой, сен осылай. Ей, видеодан қара, ана терезеден граната лақтырып еді, мен секіріп шықтым да. Анау, короче, граната тұрды да, маған тиді да, жерге кетті, мен жерге құладым да, буф еткізеді да, ана жақтан атады келе атады, мен жатқан жерінен пистикті аламын да, пу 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 кетемін да, үшеуін жатқызып тастаймын да, короче, енді біріншісін алайын деп жатқанмын, сөйтіп түсірмейтін ғой, бля, оянып кетемін. Мә, индийский фильм қылып тастадың ғой мынаны. Чекай, леди топ алады. Чекайте просто. Леди Отыра білемін ғой, беремін леди. нафиг соңына шейін осы жақта. Иә, леди топ алады, мен білемін, ледиді көптен қыз қол деген. Қыз қол деген емес, ой. Ай, бәрекелді, ассалаумағалейкум. Давай, давай. Ондай емес. Ей, бәрекелді, ассалаумағалейкум. Ей, бәрекелді, ассалаумағалейкум. Көмір. Ей, бәрекелді, ассалаумағалейкум. Ей, бәрекелді, ассалаумағалейкум. Леди көтін тілін айта алмайсың, айта алмаймын. Айта аламын нафиг. Тық береді. Басың тық кет береді. Басында дым жоқ екен ғой. Аңғара. Ей, ей, бәрекелді, ассалаумағалейкум. Бес лайк. Чё? Бес лайк? Леди? Иә? Скрин салайын ба? Ой, бәрекелді. Ойбай, күтіп отырмын. Holy shit! Ай, бәрекелді, Қалсын. ассалаумағалейкум. Пидорас. Менде аптека жоқ. Өте керемет ойын. Соның алдына айтып ал. Мына Ана жақта башняға біреу тұр. артынан иә, иә. Тұрған жоқ деші. Пидорас, үстіне мінсей, мал. Ой, бля! О, соны айтпайсың ба? Өтірік ойнаймын да кетемін нафиг. Ой, бәрекелді, ассалаумағалейкум. Бізде бүгін Африка күшті болмаса, ойын Африка болды. болмаса, Жасик, Африка. рахмет саған. Өте керемет. Қара, екі кило атақ сендер, бір ақ кило. Менде хат, менде вообще килл болмау керек, білесің ба? Ей, қоштасып жіберейік. Достар, рахмет бәріне. Жасик, давай қоштасып жібер. Достар, топ 1 бермады бізге, яғни бәрі бірінші, яғни топ 6 алдық, ол нормально. Енді бірінші ата анама алғысымды айтамын, екінші сіздерге алғысымды айтамын. Топ 6 деген анау мынау крысалардың қолынан келе бермейді, қарап тұрсаң. Сол, короче, енді просто Бұйырмады емес, жерде просто Жасик. Лидидің, просто Лидидің андай әдемі фигурасына қарап, просто андай ата алмай жатырмын да, болмаған. И то менің аяғымда кроссовка бауы шешіліп қала берді ма, білмеймін. Негізі Мен Леди өзінің рөлін күшті атқарды. Күшті Оң рюкзак жаққа көзін қара, көзін қара, оң жаққа қарап тұр, көрдің бе? Жоқ. Мен тікеннен кетіп бара жатқан адамды көрмеймін да, оң жақтан кетіп бара жатқан адамды көремін, түсіндің бе? Иә. Вот, короче. А тісіне не болған? Короче, типа мен терезеге секірген кезде просто ана аяғым қайырылып қалды, бля, болмағанда айыратын едім онан вообще до конца ғой, трусы жыртылғанша ғой. Хорош. Не, молодец, Жасик. Рахмет ойынға, Жасик. В общем, люди, видеоны көргендеріне рахмет. ВК, Инстаграм, бәріне жазылыңдар, ссылка описанияда. Менің тиктогыма, мен және де менің ютубыма жазылыңдар жиі, ол жақта Ледидің тақта екенін фотоларын көр. А, иә, Ой, иә, бәрекелді, Жасиктің ассалаумағалейкум. Ютубы бар, жақында түсіреді бүкіл видеолар, так что давайте. Жақында түсіреді, атаңның басы, мен түсіріп жатырмын. Все, давайте, люди, всем пока. Да, чао.